Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы «Сен күртеше киесің бе?». Бүгінгі сабақта тыңдаған материалдың мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бересің және оған сәйкес суреттер таңдап сипаттайсың. Мұғалімнің қолдауымен шағын мәтіндегі тәуелдік жіктік жалғаулы сөздерді ауызша, жазбаша тілде қолданасың. Бүгінгі сабақтың жаңа сөздеріне назар аударайық. Бас киім, күртеше, жемпір, етік, киемін, пәлте, белдемше. Оқушылар, жаңа сөздерді сөздік дәптерімізге жазып алайық. Тәуелдік жалғау. Етік, етігі, менің етігім, сенің етігің, сіздің етігіңіз, оның етігі. Жіктік жалғау. Мен күртеше киемін, сен күртеше киесің, сіз күртеше киесіз, ол күртеше киеді. Сен бас киім киесің бе? Ол пәлте кие ме? Оқушылар, берілген жалғауларды есімізде сақтап алайық. Тыңда, қайтала, оқы. Бас киім, жемпір, пәлте, етік, белдемше. Бас киім, мойын орағыш, күртеше, шалбар, бәтеңке. Тыңда, қайтала, оқы. Күн суық, мен далада ойнаймын. Бас киім киемін, пәлте киемін, етік киемін. Әлібек далада ойнайды. Ол бас киім киеді, күртеше киеді, шалбар киеді, бәтеңке киеді. Ол ауырмайды. Оның киімі қалың. Бірінші тапсырма. Суреттерге қарап, сөйлемдерді толықтыр. Оқушылар, іске сәт. Суреттерге қарап, сөйлемдерді қалай толықтырдық? Бірге тексерейік. Мен бас киім, жейде, күртеше, шалбар, бәтеңке киемін. Сен бас киім, пәлте, көйлек, етік киесің. Ол кепка, жемпір, шалбар, кроссовка киеді. Оқушылар, сендердің де жауаптарың осындай болды деген ойдамын. Екінші тапсырма. Суреттерге қарап, жауап бер. Сен не киесің? Әлібек не киеді? Әнел не киеді? Оқушылар, ойланайық. Суреттерге қарап, қалай жауап бердік? Бірге тексерейік. Сен не киесің? Мен бас киім, жемпір, шалбар, пәлте, бәтеңке киемін. Әлібек не киеді? Әлібек күртеше, кепка, жейде, шалбар, бәтеңке киеді. Әнел не киеді? Әнел белдемше, жемпір, етік, күртеше, бас киім киеді. Оқушылар, сендердің де жауаптарың сәтті орындалды деп сенемін. Үшінші тапсырма. Көп нүктенің орнына тиісті қосымшаларды жаз. Оқушылар, жұмыстарыңа сәттілік тілеймін. Көп нүктенің орнына қандай қосымшаларды жаздық? Бірге тексерейік. Менің күртешем, сенің күртешең, оның күртешесі. Менің пәлтем, сенің пәлтең, оның пәлтесі. Менің жемпірім, сенің жемпірің, оның жемпірі. Менің етігім, сенің етігің, оның етігі. Менің бас киімім, сенің бас киімің, оның бас киімі. Менің көйлегім, сенің көйлегің, оның көйлегі. Оқушылар, сендердің де жауап нұсқаларың сәтті орындалды деп сенемін.
Төртінші тапсырма. Түсі қандай ойыны? Диалог құрыңдар. Дұрыс жауабы көп оқушы жеңімпаз атанады. Оқушылар, іске сәт. Оқушылар, қандай диалог құрастырдық? Біз ұсынған жауап үлгісіне назар аударайық. Пәлтенің түсі қандай? Пәлтенің түсі қызыл. Көйлектің түсі қандай? Көйлектің түсі қоңыр. Оқушылар, сендердің де құрастырған диалогтарың сәтті орындалды деп сенемін. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақтан не үйрендік? Тыңдаған материалдың мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бердің және оған сәйкес суреттер таңдап сипаттадың. Мұғалімнің қолдауымен шағын мәтіндегі тәуелдік, жіктік жалғаулы сөздерді ауызша, жазбаша тілде қолдандың. Енді бүгінгі сабағымызға бас бармақ тәсілі арқылы кері байланыс жасайық. Сендерге барлық тапсырма түсінікті болды деген ойдамын. Үйге тапсырма. 22-ші беттегі 5-ші тапсырма. Досыңнан қандай киім киетіні туралы сұрап, диалог құрыңдар. Сонымен оқушылар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар.